Тарихшыларымыз айтады, мына дүниеде сөз сөйлеп, сәби кезінен туласап сөз сөйлеген бірнеше ғана сәби бар дейді. Соның біреуі Иса пайғамбар болса, соның біреуі мына бір кісі деп хикая айтады. Бір күні бір құлшылық ететін тақуа кісі болыпты. Елден бөлек бір балшықтан салған ғибадат ханасының ішінде өмір сүреді екен. Ауылдың шетінде. Кісінің аласы ішінде дейді ғой. Адамдар ол кісінің сондай ғибадатшыл екенін көре алмайды екен біреулер. Мен бұны қатырамын деп екі бишара арақ ішіп отырғанда бір-біріменен сөз байласады. Сөйтіп өздерінің жүріп жүрген бір жезөкшесін шақырып алып, оған ақша береді. Мына ауылдың шетінде пәленше деген құдайшыл бір адам тұр. Соған барып, егер соныменен жақындассаң, тағы да осынша ақша берем дейді. Болды. Оңай тірлік. Күніге жасап жүрген жұмыс қой, ерлерді аздыру. Соменен әлгі адамның ғибадатханасына барса, намазда отыр екен. Жанына келіп өлең айтады, би билейді, қолынан ұстайды, тізесіне жатады, барлық айласын істейді. Бірақ әлгі адам жалғыз өзі отырғандай құлшылығынан үзілмейді. Таңғалады. Анау адамның барын да, жоғын да сезбейді. Әбден анау кісі шаршаған соң, балағаттап шығып кетеді. Шығып бара жатса, бір сайдың бөктерінде бір бишара қойшы қой бағып отыр екен. Соған барып жақындаса салады. Сөйтіп келеді да айтады, міне, мен сол тақуа адамменен жақындасып келе жатырмын дейді. Сөйтіп тағы да ақшасын алып кетеді анау адамдардан. Оны қалай білеміз десе, енді 9 айдан кейін көреміз деп мәз болып қалысады. Иә, 9 ай болады. Алла Құдай әлгі жезөкшеге перзент нәсіп етеді. Содан бүкіл халыққа жариялайды әлгі екі арақбас. Міне, сендер тақуа деген адам мынадай жезөкшемен жатты, біз екеуміз куәміз. Өзі де куә деп, міне бері кел деп әлгі жезөкшені алып шығарса, иә дейді. Жұрт күтеді босансын деп. Босанғаннан кейін баласын ұстаған күйі жұрттың барлығы ашуланып барып, әлгі кісінің ғибадатханасын талқанын шығарып, ішінен бишараны сүйреп, тепкілеп, ұрып, үлкен алаңға алып кеп дарғаспақшы болады. Сөйтіп айтады, соңғы сөзіңді айт дейді. Содан әлгі кісі айтады, жарайды, маған жаңелдегі баланы алып келіңдер дейді. Кішкентай сәби бала ғой. Не істейсің оны? Жарайды, міне, жөргектегі бала дегенде, әлгі баланың басынан сипап, ей бала, сен не дейсің депті. Сөйтсе ол бала калима айтып, мен анау сайда қой бағатын қойшы пәленшенің баласымын депті. Халық тәубе қылып, кешірім сұрап, ғибадатханасын одан да әсем қылып тұрғызып, сол кісіні екінші ғибадатханасына бұзақыларды бармасын деп алдына қарауыл қойыпты дейді. Бауырлар, бұндай адам аз, жоқ десе де болады. Жоқ бұндай адам. Екі адамның мысалын келтіре отыра бауырлар, бір екі ақиқатты білдік. Біріншісі тамақ, екіншісі нәпсі.